Сәлеметсіздер. Бұл сабақта біз C# тіліндегі маңызды ұғымдардың бірі делегейттің қолданылу туралы айтамыз. Біз алдында осындай сәйкестендіріп жасаймыз. Сонда кірілді латынға және латынды кірілге сәйкестендіруге болады. Бұл кезде біз екі әдістен пайдаланғанбыз. Яғни мынада кірілдің латынға сәйкестендіретін және кірілді төтеге сәйкестендіретін әдіс. Бұл әдістер жеке-жеке екі кластың ішінде болатын. Енді біз делегейтті осында қалай қолданамыз және делегейттің ролы не деген сол турасында қысқаша айтайық. Яғни мынаны біз деп ойласақ, сосын бізде мына жақта екі тал қолданылатын әдіс бар. Біз енді қазір өзіміз тіке қолдана саламыз, былай қарай тіке қолдана саламыз. Енді делегейттің ролы не дегенде, ол ортадағы бір өкіл. Яғни біз мынаған айтамыз, сен жаңағы мынаны қолдан деп айтсақ, ол өз қолданады. Яғни біз мынаны жеке-жеке тапсыруға болады. Яғни ортадағы өкілетші адамға айтамыз. Біз оған сен кірілден латынға сәйкестендіруді, яғни мынау кірілден латынға сәйкестендіру арқылы сәйкестендір деп айтамыз. Бұл біздің айтқан бойынша істейді. Мына жерде де ұқсас. Кірілден төте деген. Сонда мынау ортадағы делегейт деген нәрсе. Делегейт. Делегейт. Бұл енді C# тілінде өте маңызды рол ойнайды. Енді бұны түсіну де біршама күрделі. Бірақ бұның жалпы ролы осы ортадағы өкілет. Өкілет қана. Ал енді оны қалай қолданамыз дегенде, бұл делегейтті кластың сыртына жазуға да болады. Яғни мынараға мен public сосын delegate деп жазам. Содан кейін бар string convert delegate дейін. Сосын string text. Осылай жазсаңыз болды, бұл бір delegate болады. Мен үш қойын. Яғни бұл бір delegate. Енді бұны қалай қолданамыз дегенде, мына ойынды қарайтын болсаңыз, бір әдістің формасына ұқсайды. Яғни біз C# тіліндегі әдістерді осылай жазатынбыз. Мынау C# тілінде мынау әдістің не мән қайтаратыны, қайсы түрдегі дерек түріндегі қайтаратыны және де мынау қандай параметр бар. Енді мен не үшін осылай жаздым дегенде, біздің мына екі әдісте осы заңдылыққа бағынады. Яғни мына жердегі кірілден текст дегенге ұқсас. Бұған қарайтын болсақ, мына қарасаңыз, string түріндегі қайтарады, оған string түріндегі параметр қажет. Мынаған қараңыз, мынаған ұқсас. String түріндегі мән қайтарады, оған string түріндегі параметр қажет. Яғни бір ғана параметр. Ал енді менің жазғанымда да сонымен ұқсас. Енді бұны біз қалай қолданамыз дегенде, енді осы мынаға келгенде өзгерістер алып барайық. Бірінші, DSC текст бастала салғанда SRC текстке тең болсын. Сосын мынаны алып тастайық, өйткені біз мына жерде теңдеп кеттік. Енді осының астына жаңағы convert delegate деген жазалық. Содан кейін бұдан бір convert delegate тең null дейміз. Яғни біреу нал деп алдық. Енді барып біз мына жерге келген кезде біз мынаны жасырайын. Өзгертеміз. Convert delegate тең new convert delegate. Жаңадан бір объектті құрамыз деген сөз, яғни шақырамыз. Мына convert delegate шақырдық, бірақ бұның ішіне не береміз дегенде мынаны жазсақ болған. Жаңағы мына әдістің атын жазамыз. Осылай жазсақ болған. Енді бұны қысқартып былай жазуға да болады. Мен мынаны қысқартып тіке осы әдістің атын бере салсаңыз да болады. Екеуі бірдей. Екеуінің мағынасы бірдей. Ал енді мұнарада да ұқсас. Мынаны жасырып тастайық. Содан кейін convert delegate тең кіріл
Tötü kalpır, kırıl tötü deyin. Evet, olsun lan yazamız. Ne? Yine bu biz ortada adam dedik bunlarını, ortada vökül. Biz olsun vökülge birdik. Yine o vökül orunda o gerek. Yine olgan yer olsun vökülde nalga teyim olmasa onda olgan cumhur tapsırıldı degen söz. Yani biz menajerde olsun vökül adamga, bizge ortadaki adamga cumhur tapsırdık. Olsun cumhur tapsırdık. Al ol özünün ne jumıs isteytinin biledi ötkeni mınarada oğan әттен белгілеп айттық. Сен бір string түріндегі бір мазмұнды алып, оны жаңағы мына тапсырған әдіс арқылы бір string түріндегі мән қайтарасың дедік. Енді бұл әзір біз осыған жұмыс тапсырдық. Яғни осы әдіс арқылы істейсің дедік. Енді барып, егер осы кезде налға тең болмаса, онда неге тең дегенде, онда DSC текст, яғни DSC текст осы convert delegate-ті атқарғанға тең. Бұның енді ішінде сөз-сөз мынаған бір string түріндегі мән керек, ол біз айтқан src текст деген. Яғни src текстті беруіміз керек мына. Мына конвертердегі бірінші текстің ішіндегі, текстерияның ішіндегі текстті соған беруіміз керек. Сосын бар бұл DSC текст қып қайтарады. Енді түсініп алайық. Сөзсіз delegate класстың сыртына келсе де болады. Енді класстың сыртында жүр. Немесе класстың ішіне келсе де болады. Мынаны ішіне жазуға да болады. Бұл енді білуге тиісті мазмұн. Сыртына я ішіне жазамыз. Одан кейін bunu kullanatın gizli sözsüz bunu bir aynımalık almamız gerek. Yani bu bir direkt türü degen söz. Hazır karayın bolsanız bu bir direkt türü. Bu anıktama türünde jatat. Anıktama türündegi direkt türü. Direktler türü. Yine o direktler türüne mən berdik. O mən сөзсіз мына біз белгілеген секілді болу керек. Яғни белгілеген шартқа бағыну керек. Яғни осындай шартқа бағынатын әдіс болу керек. Мынау соған бағынатын әдіс. Ең соңында осы да егер налға тең болмаса, онда біз осыны атқарамыз. Енді біз көрейік. Енді жазып көрейік міне. Дұрыс деп тұр. Кирилл төтеге. Bu da dürüst deyip durum. Onda bunun kanday artıqşılığı var. Biz soğan toxtalımız gerek. Biz osulay jazıp aldım. Bu aynalık bir gün kese kaytadan özün koldanıp oturmuz. Bunun bizge kanday artıqşılığı var degende. Bu da men tağı bir adıs yazayım. Şartka ülesiyotun tağı bir adıs yazayım. Misalı public şartka ülesiyotun adıs buluşun o string türündegi мән қайтару керек, содан кейін сынақ деп қояйық. Тест string түріндегі параметр болу керек. Сосын ең артында return текстің өзін бере салсын. Не болмаса, анығырақ болу үшін осының алдартына 0 қосып берейік. 1-1-1-1 деген. Яғни бұл әдіс сырттан бір string түріндегі параметр келеді, соның алдартына 1-1-1 деген мәтін қосып береді. Ал енді бұны жазып алдық. Жазып алғаннан кейін енді барып мен мына жерде кірілден төтеге сәйкестендірген кезде мен былай жазуыма болады. Қосылған тең жаңағы тест деген әдісті жазуыма болады. Тест деген әдіс мынау. Осыны жазуыма болады. Осы әдісті жаздым. Енді көрейін не шығады. Қазір мен кірілден төтеге жаздым. Енді жаздық, кірілден төтені талдадық, бастым. Қарасаңыз міне. Қосылған тең мынау соңғы атқарған әдістің мәнін қайтарып беріпті. Онда мынау істемей тұр ма деген, онда біз былай көрейік. Біз мынаны үстіне жазалық. Қазір сосын мына кірілден төте дегенді
астына жаздық. Бірақ мынау алдымен сөз сұм мынаған тең болу керек. Сосын мынау қосылған тең болу керек. Яғни мынау сөз сұм алдымен бір мәні алу керек. Одан кейін бар қосылған тең болу керек. Енді екеуін орнын алмастырдым. Бірақ тест дегенің ішінде message box show деген жазайын. Мынау ескерту шығатын message box. Енді бар көрек. Енді бар мен мына жерге кірліше жазып жазайын. Енді кірлден төте таладым, сәйкестендіруді бастым. Міне. Бірінші әдісті атқарды деген сөз мынау деген сөз. Бірінші әдісті атқарды. Мынау шықты деген сөз. Енді одан кейін бар, мынаны сәйкестендіріп көрсетті. Ол деген сөз мына екі әдісті де атқарды деген сөз. Осы делегеттің осындай артықшылығы бар. Мен және де бұдан алып тастауыма да болады. Яғни алынған тең азайтылған тең тест деп жазуыма да болады. Енді барып көрейік. Енді барып жазайық мына жерден. Бастым. Дұрыс деп тұр. Төтеге таладым. Міне, жаңағы месседж боксы шықпады. Демек онда мынаны атқарған жоқ деген сөз. Онда бұны қосып беруге де азайтуға да болады. Бұл делегейттің артықшылығы. Яғни осындай жағдайларда, кей жағдайда артық басқа бір әдісті істей кету керек болса, осылай қосып азайтуға болады. Енді делегейт түсінуге біршама күрделірек, бірақ ол C# тілінде өте көп қолданылады. Бұның қолданылуы негізі осыншалық қана, яғни өзіңіз осылай бір дерек түрін жасадым деп түсінсеңіз де болады. Мынау бір дерек түрі десеңіз де болады айналып келгенде. Ал бұл дерек түрі нені сақтайды деген кезде бұл әдістің әдірісін сақтайды. Сосын оны атқара алады деген сөз. Енді бұны атқарғанда осылай атқаруға да болады. Я болмаса, яғни шақырғанда. Я болмаса convert delegate сосын invoke деген бар. Осы арқылы атқаруға да болады. Invoke деген осылай жазылады. Мына екеуінің ролі бірдей. Екеуінің ролі бірдей. Қайта қозғалтайық. Содан кейін сәйкестендіріп көрейік мына жерде. Төте. Міне. Дұрыс деп тұр деген сөз. Онда бұл екеуі бірдей. Онда екеуінде нақтылы қандай айырмашылық бар деген кезде. Мынау осының бір объектігі деп түсінсек болады. Яғни осыдан, осы делегеттен бір шығарған, яғни нюл ғып жасаған бір объектігі деп түсінсек болған. Ал енді мынау да ұқсас. Мынау тіке осыны пайдаланған, мынау соның бір объектігі. Бұл жайында енді кейін айтамыз. Бірақ енді бізде осы делегетті арқылы жасауға болады. Енді делегет біз қазір мынау өзіміз жазып алған делегет. Система жағынан берілген делегеттер де бар. Яғни action деген делегет бар. Action деген. Action деп жазсаңыз өзі шығады. Қарайтын болсаңыз мына жерде action-ның делегет деміне түрі. Бірақ бұның қайтаратын void, яғни void түрде қайтарады. Бірақ бұда 16 overloads дейді, яғни аттас әдіс бар дейді. Онда біз жазып көрейік. Action. Содан кейін action. Енді new деп жазсақ барып белгілі болады. Бұл action. Содан кейін қазіргісі бұл ешқандай мән қайтармайтын, яғни бұған console write line деген әдіс жасақ болады. Яғни бұл action-де қазір ешқандай мән қайтармайтын түрі. Түріндегі мен мына жерге тесттен басқа біреу жазайын. Тағы біреу жазайын. Public void деген, яғни міне void.
message деген бір әдіс жазайын. Сосын string text. Мен қазір string text-ті де жазбай қояйын. Тіке. Тіке ештеме жазбадым. Сосын message box. Message box show. Сосын сәлем деген. Енді мен мынаны былай жазайын мына жерде. Не ол қылғаннан кейін осын жазсам да болады. Я болмаса мына жерге жазсам да болады. Мен мынаны алдында айттым, екеуі ұқсас деп. Не ол қылып барып жазғанда үш жерге жазғанда ұқсас. Мынаға бір әдісті бердік. Одан кейін осы әдісті біз шақыруымыз керек. Шақырамыз. Бұл ешқандай мән қайтармайтын action болады. Енді біз жазып көрейік. Мына қазір convert text дегеннің ішінде сондықтан тіке мынаны жазсақ болады міне. Сәлем деп шығып тұр міне. Бұл дұрыс істеп тұр деген сөз. Одан кейін бұл action-да 16 тал қайта жазылу бар екен. Онда мына жерге қарайтын болсаңыз міне. Мына үш бұрыш белгіні қойсаңыз, осылай шығады. Қарасаңыз 16 тал. 16 параметр жазуға болады. Яғни 16, яғни мен жерге string деп жазайын. Егер мына жерге бір тал string деп жазатын болсаңыз, онда мынаны өзгертуіңіз керек. Яғни бұда бір string параметрі бар деген сөз. Онда яғни мына жерге де жазамыз. Мына string параметрі бар. Text дедік. Осы текстті біз мына жерде көрсетейік. Сәлем емес, енді текст көрсеттік. Енді мынаны шақырғанда сөзсіз бір тал параметр жазуымыз керек. Өйткені біз мына жерде бір тал параметрі бар дедік. Бір тал параметрі бар әдісті бердік. Енді мына жерге сәлем деп жазсаңыз болады. Енді басып көрейік міне. Қарасақ міне сәлем деп шығып тұр міне. Бұл енді осы action деген не дегенде, action деген осындай мынаның мына жағы void болған бір қайтару несі void болған бір әдістердің түрі деген сөз. Бұл енді система жағынан берілген. Ал енді бізге тағы біреу бар. Бұл енді action. Енді тағы біреуі өшірсайын. Fancy деген. Бізге осы үйлеседі. Біз fancy арқылы жасап қалады. Бұда енді қарайтын болсақ, бұда да ұқсас, бірақ бұның бір артықшылығы сенің әр жолы жазған ең соңғы параметрің осының қайтару түріне жатады. Яғни fancy тең нал деп тұрайын қазірше. Енді мен жерге тағы да бір string жазайын. Мен жаңа айттым. Осы жақшаның ішіндегі мына үш бұрыш жақшаның ішіндегі соңғы параметрі, соңғы дерек түрі осы делегейттің ішіндегі әдістің қайтаратын дерек түрі. Яғни бізде қазір string түрінде қайтарады мынау. Сосын string түріндегі мән қабылдайды. Онда осылай жазасыз. Ал енді екі string жазатын екі параметр бар болса, онда осылай жазсаңыз болған. Ал int түріндегі мән қайтаратын болса, осылай жазасыз. Енді оны мынаған қарап отырып білуге болады. Мына жерге қарайтын болсаңыз, үстіне апарып міне delegate t result дейді. T result деген мынау міне. Out деп тұр, яғни осының қайтаратыны. Ал мынау in деген келетін параметрлер. Сонда біз өзімізге үйлесу үшін екі string жазсақ болғаны. Енді барып біз мынаны жазбай қойсақ та болады. Жазбай осы func дегенге өзгерте саламыз міне. Содан кейін барып ең артында func null-ге тең болмаса осы invoke деп қолдансақ болды. Яғни системаның берген бұл delegate. Енді мына жерге төртеге сәйкестендіру міне дұрыс істеп тұр. Латынға сәйкестендіру дұрыс істеп тұр. Енді бұл делегейт туралы білімдер. Делегейт жаңа айтып өттік, өзіміз осылай бір делегейт директорын жасап алуға болады. Бұл бір директор деп түсінсек те болады. Яғни мына адам мынау парақ бірігіп келіп бір директорын білдіреді деп ойласақ та болады. Сосын бұл қолданылуы өте кең. Жаңа мына системада берілген action, func деген осылар
кейін талай көресіз. Ал енді өзіңіз осылай жасап алсаңыз да болады, немесе системадағыдан тіке пайдалансаңыз да болады. Енді біз қазіргі системадағыдан тіке қолданайық, сондықтан мыналарды өшіріп тастайық. Енді міне фанк, қалпыр дедік, енді мынаны да өшіріп тастайын. Біз қазіргі өзіміздің бойынша қолданғанда мыналардың қажет қамат мына жерде тіке тең болады. Одан кейін бар, нал болмаса былай жазсақ та болады дегенбіз міне. Осы фанкті тіке атқаруға да болады деп. Енді мына әдістеріне қажет жоқ. Міне енді қарайық. Системаның берген делегейті, бұл делегейтте бір string түріндегі мән қайтарады және string түріндегі параметрі бар. Әдістердің әдірісін сақтайды дедік міне. Ол дәл осы міне. Бұл екеуінің қайсысы болса да болады. Одан кейін егер осы налға тең болмаса, DSC text тең осы SRC text дедік міне. Осылай жазсақ болғаны.